Мықтылардың мүйізін қаққан Мұхтархан, Ғалым Сүлеймен. Аудан таныған көкпаршыдан әлем мойындаған боксшы айналу үшін Мұхтарханға бар жоғы 5 жылған уақыт жеткілікті болды. Қазіргі Түркістан облысының Мақтаарал ауданына қарасты Абай ауылының тұрғындары Қабыланбек ақсақал мен Күлімхан апа 11 ұл қыз тәрбиелеп өсірген өнегелі отбасы. Сол үйдің сүт кенжесі Мұхтархан. Қарапайым ауыл балалар секілді ол да жастайынан қара жұмысқа жегіліп шымырып өсті. Ағасы Темірханға еліктеп көкпарда тартты. Тіптен орта мектепті тәмамдағаннан кейін білім алам деп өзге ұстастары секілді қалаға баруға асыққан жоқ. Өз қалауымен Абайда қалуды құп көрді. Онда ойы ата-анасын және ағайын бауырлардың қасында болу, шама шарқы жеткенше ұлттық өнеріміздің нәріне сусындап, көкпардың қыр-сырына қанығу. Бұл ретте Мұхтархан несібес емес еді. Ағасы екеуі көкпаршылардың жарысына үзбей қатысып, талай тұлпар мен түйені, ірі қара мен ұсақ малды үйіне жетелетіп әкелді. Көпті көрген кәнігі көкпаршылардың өздері алтылған жігіттің жөктілігі мен тақымның мықтылығына, ептілігі мен шапшандығына сүйсініп, осыдан бірдеңе шығады деп өнеріне тамсанып отыратын. Бірақ бір мезетте Мұхтарханның өмірін күрт өзгерткен мынадай бір оқиға болды. Соны кейіпкеріміздің өзі әңгімелеп берген еді. Мұхтархан айтады: бір күні қаладан ауылға келген Ерхан ағам сені мен Шымкентке апарып қыдыртып қайтайын деп өзімен бірге ертіп әкетеді. Содан бокс үйірмесіне жетектеп апарады. Бір айдай қаланы арман шарлап, жаттығу залында біраз тер төккеннен кейін ауылымды сағына бастадым. Күн сайын қашан қайтамыз деп Ерханның құлақ етін жедім. Ол мені алдап та арбап та көрді, бірақ менен шиланбадым. Амалы таусылған ағам: сонда саған не керек, қартайғанша көкпар тартпақсың ба? Жасың келгеннен кейін бұл ермек қалады. Сол кезде ешкімге керегің жоқ болады. Одан да Шымкентте қал, осы шаһарда білім ал, жақсылап тұрып бокспен шұғылдан деп ашуға булықты. Мен айтқаннан қайтпадым. Уықтай бөлмеде жұдырықтасқанша жазық далада көкпар тартқаным әлдеқайда артық дедім де киімдерімді жиыстыра бастадым. Бұл әңгімеден еш нәтиже шықпайтынына анық көзі жеткен Ерхан қолын бір сілтеді, өз шаруаларымен кетті. Мен Абайға тарттым. Арада біраз уақыт өткеннен кейін ағасының айтқан ақылы жөн екенін ұғынған Мұхтархан Шымкентке келіп, қайта бокс үйірмесін табалдырығын аттады. Ол кезде кейіпкеріміз 19 жаста еді. Спорттық өлшем бойынша біраз жасқа келген. Жаспырымдер мен жастар мектебін көрмеген үміткерге көп бапкердің шыжылы қоймады. Тіптен маңайларда да жолатпады. Бірақ Нұрғали Сафиуллин қырағылық танытты. Нар тұлғалы, дені біті мығым, шойын жұдырықты жігіттің бойында бұлақ күштің бұғып жатқанын ол іштей сезді. Сол себепті Ділдәбекке көп уақытын бөліп бар білгенін үйретті. Кезінде Мырзағали Айтжанов пен Нұржан Сманов бастаған бір шоғыр саңлақтарды тәрбиелеген білікті бапкер бұл жолда қателеспеді. Қысқа ғана мерзімде Мұхтархан өзінің мықтылығын дәлдеп, тек майталма мамандардың ғана емес, қатарда қарапайым көрермендердің де назарын өзіне аударды. Мұхтархан айтады: ағам мені боксқа бергеннен соң бір айдан кейін ауылға барыпты. Үйде босқа жата бергенше көкпар көріп қайтайын деп, дүйім жұрт халық жиналған жерге беттепті. Ойында еш нәрсе жоқ. Әдеттегідей ең бірінші болып ақсақалдарға сәлем беруге ыңғайланған сол еді. Сол жерде тұрғындар оны қоршап алып, біраз қысқан екен. Тәп-тәуір көкпаршылардың қалаға кетіп нең бар, мына жақта біз ұтылып жатырмыз, ал сенің мүлде ұятың жоқ екен деп зекіпті. Бүкіл қариялар ұрысқанда ағам кірге тесік тапапты. Көкпар көруге барған сайын еститін сол әңгіме. Ал арада бірер жыл өткеннен соң Азия ойындарында Иранның алыбын шалқасынан түсіргенде бүкіл ауыл тұрғындары көріпті. Шайшылықта көкпардан басқа қызықпайтын қарттар сол жекпе-жек жайында жиі әңгімелеген көрінеді. Азия ойындарынан кейін күні кеше ғана біз көкпаршылардың ауыл ретінде облысқа танылсақ, бүгін міне боксшылардың ауыл ретінде күллі әлемге танылып отырмыз деп ризашылықтарын білдіріп, Ерханды алма-кезек құшақтарына қысыпты. Мұхтархан Ділдәбеков үшін 1998 жылы аса табысты болды. Алғашында Қазақстан мен Куба құрамалары арасында өткен матчтық кездесуде ол жасында жарқырады. Әлемдік бокстың қос алпауыты арасындағы бәсекеде ұзақ уақыт бойы таразы басы теңселіп тұрды. 11 жекпе-жектен кейін Бостандық аралдың өкілдері 6-5 есебімен озды. Алда соңғы тартыс. Бүкіл үміт Мұхтарханда. Егер ол болса, командалық сайық біздің пайдамызға шешіледі. Өйткені сол кездегі ережеге сай тең есеп тіркелген жағдайда жеңімпаз аса ауыр салмақтағы боксшылардың бәсекесінің нәтижелері бойынша анықталады. Бұл жекпе-жекте Ділдәбеков ерледі. Жастар арасындағы әлем чемпионы Феликс Соттоны сабап тастағанда қандасымыз барша қазақстандық жанкүйерлерді қуантты. Екінші жарысы Азия ойындары. Бангкокта өткен жарыстың жартылай финалында әлем кубогының иегері өзбекстандық Ләзбек Закировты 9-5 есебімен ұтса, финалда бойда салмағында өзінен едәуір ауыр Иран алыбы Мохаммед Резаны 3-ші раундта ұрып жықты. Аса ауыр салмақта жұдырықтасқан қазақ боксшылар арасынан кезінде Әбдісалам Нұрмахановтың атау салғанын жақсы білеміз.
Одан кейін Серік Өмірбековтің өнеріне көпшілік тәнті болды. Олар бүкіл одақтық және құрлықтық жарыстарда дараланғанымен әлемдік деңгейдегі жарыстарда жеңіс тұғырына көтерілген бірде-бір қандасымыз болмады. Барша жұрт сол олқылықтың орнын Ділдәбек толтырады деп үміттенді. Арада бірер жыл өткеннен соң қазақтың қайсар ұлы сол үмітті ақтады. 1999 жыл Ташкент өткен Азия чемпионатында Мұхтархан күміс медаль иеленді. Негізі ол финалда өзбекстандық Рустам Саидов тұтқан еді. Алайда әділдікті белден басқан төрешілер жеңісті жергілікті боксшыларға берді. Есеп 7-8. Сол жылы Хьюстонда өткен әлем чемпионатында Ділдәбек мықтылығына тәнті болдық. Бастапқы бәсекеде грузиялық Леван Меквалашвилиді нокаутқа түсірсе, ширек финалда германиялық Дженгиз Кочты 8-4 есебімен қапыда қалдырды. Жартылай финалда Мұхтархан италиялық Пауло Видастан 3-1 есебімен айласын асырды. Ақтық сында түркиялық Синан Самил Санмен тең түсті, есеп 4-4. Төрешілер біраз кеңесе келе Анадолы елі өкілдерінің қолын көтерді. Осылайша аса ауыр салмақта күш сынасқан қазақтың ұлы тұңғыш рет әлемдік додада топ жүлде алды. 2020 жылы Сидней Олимпиадасы. Бастапқы бәсекеде польшалық боксшыны жеңген Мұхтархан Ділдәбектің жолы ширек финалда Алекс Рубалкабамен қиысты. Қарсыласының бойы 204 сантиметр, салмағы 125 кило. Мұхтарханның бойы 190 сантиметр, салмағы 97 кило. Бұл боксшыдан қандасымыз бір рет жеңілген. Ғаламдық додада оның тамаша бабына келетін біз алғашқы кездесуді аңғарғанбыз. Рубалкаба Германияның өкілін бірінші раундта ауыр нокаутқа жіберді. Соққының жойқын болған соншалық дәрігерлер неміс жігітін зембілге салып ауруханаға алып кетті. Бірақ қазақтың батыры кубалық Қабыланнан еш қаймыққан жоқ. Құлақ шекеден құлаштап соғып, оны сан мәрте тәлтіректетті. Нәтижесінде 25-12 есебімен айқын жеңіске қол жеткізді. Мұхтархан айтады, ол кезде әлемде Рубалкабадай бойшаң боксшы жоқ болатын. Куба алыбының олимпиада жүлдегері ресейлік Алексей Лезинді етпетінен құлатқанын, Өзбекстанның қос мықтысы Ләзбек Закиров пен Рустам Саидовты қуып жүріп сабағанын өз көзіммен көрдім. Закировтың одан тайсақтаған соншалық рингтен секіріп қаша жөнелгенде спорт кешеніне жиналған көрермендер күлкіге қарық болған еді. Өзім де Алексиспен бір мәрте жұдырықтастым. Гаванада өткен Кордова Кардин турнирінде 2-3 есебімен есе жібердім. Сиднейде жолымыз қайта қиысты. Әдетте бапкерім Нұрғали Сафиуллин екеуміз әр жекпе-жек алдында бейнетаспа арқылы қарсыластардың өнерін зерттейтінбіз. Сол жолы жаттықтырушы маған бейнетаспаны көрсетпеді. Оның себебін кейін білдім. Рубалкаба менің алдымда ғана неміс боксшысын оңдырмай құлатқан екен. Дәрігерлер оны ауруханаға кетіп, есін әзер жидырыпты. Сол себептен Нұрғалиға, басқа боксшылар мен бапкерлерге бұл бәсекенің қалай аяқталған жайында Мұхтарханға айтпаңдар деп өтініпті. Ол ой, шәкіртім, рингке еш алаңсыз және қобалжымай шықсын. Ол да ет пен сүйектен жаралған адам ғой. Беті қайтып қалып жүр деген ниеттен туындаған екен. Абырой болып, бұл жекпе-жекте дәуқараның осалдың ұстауып, жартылай финалда күш ұстасу құрметіне болдым. Жартылай финалда Мұхтархан өзінің сыралы қарсыласы өзбекстандық Рустам Саидовты 28-22 есебімен сан соқтырып, финалда Ұлыбританиялық Одли Харриссонға 16-30 есебімен есе жіберді. Нәтижесінде Сиднейден Мұхтархан Ділдәбеков күміс жүлдемен оралды. Ғасырлар тоғысында 4 жылдықтың бас додасында нар тұлғалы қандасымыз өнеріне күллі әлем жұртшылығы тамсанып құлшына қол соқты. Олимпия ойындары мен әлем чемпионатында күміс және Азия ойындарындағы алтыннан бөлек кейіпкеріміз басқа да толып жатқан атақтарға қол жеткізді. Атап айтсақ, ол Азия ойындарының 2 дүркін күміс жүлдегері, Азия біріншілігінің күміс және қола жүлдегері, Африка Азия ойындарының күміс жүлдегері, көптеген халықаралық турнир мен елшілік жарыстардың жеңімпазы. Әдетте біз шет мемлекеттегі спортшылардың рекордтарына тамсанып, таңдай қағып жатамыз. Ал ондай мықтылар біздің елде де бар. Мәселен, Мұхтархан Ділдәбекті алайық. 19 жасында бокс қолғабын алғаш қолына киген ол 2 жылдан кейін Қазақстан біріншілігінде дара шықты. 22 жасында Азия ойындарының жеңімпазы, 23 жасында әлем және құрлық чемпионатының күміс жүлдегері атанды. 24 жасында Олимпия ойындарының күміс медалін мойнына ілді. Бар жоғы 5 жыл ғана уақыт. Рекордтың көкесі осы емес пе? Расында да Мұхтархан Ділдәбектің осы толағай табысына тамсанбау мүмкін емес.